Абай атындағы театрда өңір басшысы Нұрлан Оранхаев тұрғындармен кездесті. Жиында жасалып жатқан жұмыстар туралы және алдағы уақытқа жоспарланған жобалар жайлы есеп берді. Облыс басшысы атап өткендей, қазір басты мақсат халықтың өмір сүру сапасын жақсарту болып отыр. Кездесу барысында жиналғандар өздерін толғандырған сұрақтарын тікелей облыс әкіміне қойды. Олардың басым көпшілігі қоғамдық көлік, тұрғын үй, коммуналдық шаруашылығы және білім беру мәселелеріне қатысты болды. Мәселен, Қарағайлы ауданының тұрғындарын шағын ауданда салынатын мектептің құрылысы алаңдатып отыр. Себебі 4 жыл бойы балалар қалаға қатынауға мәжбүр. Автобустар аз, сондықтан бұл ең алдымен уақыт және қаражат шығыны. Облыс әкімі 1200 орындық мектептің құрылысы 42 айында басталады деді. Қазір орын анықталыпты. Ал Мұрат Бабровка кентінің тұрғындары электр энергиясының шамадан тыс қымбат екенін айтып отыр. Мұрат пен Бабровкаға қатысты бұл мәселелер шілде айының 10-ына дейін шешіледі. Тағы да айтамын, барлық мәселелер шешімін табады. Бәрі заң тұрғысында жасалуы керек. Біз бас салып, заңсыз әрекет жасауға құқығымыз жоқ. Семейліктер үшін абаттандыру мәселесі де өзекті болып тұр. Тұрғындар облыс әкімімен кездесуде атап өткендей, қаланың ландшафтының жағдайы көңіл көншітпейді. Бұған қоса облыс орталығындағы су бұрқақтардың көбі мүлде жұмыс жасамайды. Газондардың барлығы күнде жанып кеткен. Қалада бірде-бір жұмыс істеп тұрған су бұрқақ көрген жоқпын. Қанша қаражат жұмсалды, жұмыстың нәтижесі көрінбейді. Су бұрқақтар 10 шілдеге дейін қосылады. Иә, шынымен де мәселелер бар. 25 жылда көп нәрсенің тозығы жетті. Сіздердің тараптарыңыздан айтылған шағымдардың барлығын біз қабылдаймыз. Сол бойынша жұмыс жасайтын боламыз. Сонымен қатар қаланың сыртқы келбетіне алаңдаған тұрғындар евроконтейнерлерді орнатуды күтіп отырмай, жергілікті жерде контейнер шығару мәселесін көтерді. Менің ұсынысым бар. Біз евроконтейнерлерді қашан келеді екен деп күтіп отырмай, өзімізде контейнерлер шығаратын зауыт салынса. Бізде метал зауыты, машина зауыты бар ғой, сол сияқты. Евроконтейнерлерге келетін болсақ, иә, біздің жергілікті кәсіпорындарда мұндай мүмкіндік бар деп ойлаймын. Бұл тақырыпта ары қарай жетілдіріп қарастыру керек. Біз бұл мәселе бойынша жұмыс жасайық. Егер олар жасай аламыз десе, сол кәсіпорындардан тапсырыс беретін боламыз. 3 сағаттық кездесу аясында өңір әкіміне 40-ға жуық сұрақ қойылды. Кездесудің тікелей эфирі Facebook әлеуметтік желісінде өтті. Оны пайдаланушылар өздерін қызықтыратын сұрақтар қоюға мүмкіндік алды. Жиынның басында шаһар басшысы Нұрбал Нұрзақатов әкім болып тағайындалғаннан кейінгі атқарылған жұмыстарына тоқталып өтті. Мен әкім болып тағайындалғаннан күннен бастап 40 ресми кездесу өткіздім. Оның ішінде қала бойынша 17, ауылдық округтер бойынша 28. Бұдан бөлек күн сайын тиісті коммуналдық кәсіпорын басшыларымен қаланы егжей-тегжейлі тексеру жұмыстарын жүргізіп, белсенділермен тұрақты түрде кездесулер өткіземіз. Сонымен қатар мен және менің орынбасарларым тұрғындарды жеке мәселелер бойынша әр апта сайын қабылдайды. Дәл қазіргі уақытта 606 қала тұрғыны менің және орынбасарларымның қабылдауында болды. Қала тұрғындарының өтініштерін жазбаша түрде әлеуметтік желілер мен WhatsApp сенім телефон арқылы қабылданды. Осы уақыт аралығында WhatsApp сенім телефон арқылы 15 мыңға жуық өтініш тілектер келіп түсті. Тұрғындардың басым бөлігі қоғамдық көліктердің жетіспеушілігі, қаланың санитарлық тазалығына және тұрғын үй коммуналдық шаруашылығына қатысты сұрақтар бойынша жүгінеді. Әрбір тұрғынның тілегіне құлақ асып, тиімді әрекет ету үшін қаланың шеткері аумақтарынан менің бас инспекторларым жұмыстар атқаруда. Қала тұрғындары өтініш тілегін ескере отырып, қалалық әкімдік қысқа мерзімде шешуге қабілетті бірінші кезекті мәселелерге бағытталған үш жоспарын әзірледі. Бүгінгі таңда осы жобаларды іске асыруға бағытталған мемлекеттік сатып алу жұмыстары аяқталып, мердігерлермен келісімшарт жасалды. Қазіргі таңда барлық бағыттағы жұмыстар жүргізіліп жатыр. Қаланың әлеуметтік экономикалық жағдайында да мәселелер бар. Шаһар экономикасын ілгерілетіп отырған шағын және орта кәсіпкерлік. Қаланың әлеуметтік экономикалық дамуының негізгі нәтижелері. Семей қаласының облыс орталығы болуы әлеуметтік экономикалық
инфрақұрылымдық және коммуналдық дамуына оң әсерін тигізді. Оның негізгі көрсеткіштерінің бірі қаланың 2023 жылға арналған бюджет көлемі былтырғы жылмен салыстырғанда 1,5 есеге ұлғайды. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығының саласының шығындары 38,7 миллиард теңге, бұл қала бюджетінің жалпы көлемінің 40%. Әлеуметтік көмек пен әлеуметтік қамтамасыздандыруға 9 миллиард теңге қарастырылған. Шағын және орта бизнес және ауыл шаруашылығы саласын дамыту. Семей қаласының шағын және орта кәсіпкерлік субъектілері қызметінің негізгі көрсеткіштері бойынша оң динамика байқалады. Тіркелген шағын және орта кәсіпкерлік субъектілерінің саны 30 мыңға жуықтаса, бұл салада 60 мыңнан астам адам жұмыс істейді. Семей қаласының жұмыспен қамтылғандардың өсі Абай облысының халқының 65% құрайды. Өнеркәсіпте 36,1%, агроөнеркәсіп кешенде 19,1%, саудада 9,8%, негізгі капиталға инвестициялардың көлемі 48,3%-ға ұлғайды. Құрылыс жұмыстары 43,7%-ға ұлғайды. 2023 жылғы қаңтар-мамыр айларында кәсіпкерлік субъектілерінің түсетін салық түсімдері мен төлемдерінің көлемі 2022 жылға ұқсас кезеңге 125%-ға өсу қарқынымен 46,7 миллиард теңге, немесе шағын және орта бизнес субъектілері 41,6%-ға құрады. Өңірлік өнеркәсіпкерліктің орнықты және теңгерімді өсуін қамтамасыз ету және бәсекеге қабілетті дамыту мақсатында бизнесті қолдау мен дамытудың мемлекеттік үш бағдарламасы іске асырылуда. Олар дамытудың 2021-2025 жылдарға арналған ұлттық жобасы, қарапайым заттар экономикасы және жастарға шағын несие беру. Жиында қала әкімі ауыл шаруашылығының дамуына да тоқталды. Ауыл шаруашылығы саласында жалпы өнім 68,4 миллион теңге, өсу қарқыны 120,6% құрады. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 10,6 миллиард теңге артық. Семей қаласы бойынша агроөнеркәсіптік кешен саласы 2022-2025 жылдарға арналған 15 миллиард теңге сомасында 7 жобаны жүзеге асыру жоспарланып, жұмыстар қазіргі таңда жүргізілуде. Халықтың өмір сапасын жақсартуда түрлі жобалар іске асып жатыр. Биылғы жылы да кезекте тұрған осал топтағы отбасыларға үйлер берілмек. Тұрғын үй құрылысы тұрақты өсу экономика дамытудың басымдықтарының бірі болып табылатын құрылыс саласында да байқалады. 2027 жылы Семей қаласында 39 жаңа үй пайдалануға берілді. Қазіргі уақытта қала ішінде 20 көпқабатты бюджеттік тұрғын үй мен 28 коммерциялық үй салу бойынша құрылыс жұмыстары жүргізілуде. 2023 жылының соңына дейін мемлекеттік бағдарлама бойынша салынып жатқан 17 көпқабатты тұрғын үйдің 487 пәтер құрылысын аяқтау жоспарлануда. Оның ішінде 2 үй бақытты отбасы бағдарламасы бойынша, 1 үй Қарағайлы шағын ауданында тұрғын үй кезекте тұрған адамдар үшін сатып алу құқығынсыз салынуда. Қалған үйлер ипотекалық баспана. Қазіргі уақытта мемлекеттік тұрғын үй қорынан тұрған үй алуға кезекте 13,654 адам бар. 2027 жылы 128 әлеуметтік осал топтағы отбасыларға сатып алу құқығынсыз Қарағайлы шағын ауданында жаңа пәтерлер табысталды. Ағымдағы жылдың маусым айында әлеуметтік осал топтағы 27 отбасыға пәтер кілттері берілді. Шілде айының соңына дейін ата анасының қамқорлығынсыз қалған балалар мен көпбалалы отбасылар халықтық әлеуметтік осал топтарына жататын азаматтарға 45 тұрғын үй қамтамасыз тағы етеді. Абай облысының әкімі Нұрлан Нұранхаев Семей қаласының тұрғындарымен кездесуде берген уәдесіне сәйкес шаһар маңындағы елді мекен тұрғындарымен кездесті. Алдымен облыс басшысы Водный кентіне барды. Бүгінде кенттегі басты мәселе ауыз су. Тұрғындар 5 жыл бойы ауыз суды орнатып береміз деген бос уәдеден шаршаған. Сондай ақ бір қатар көшелерде жарықтандыру және жаңадан балабақша салу жұмыстары қолға алынбақ.
Kazak halkı sizlerde bizde koldauğa şakıramız. Ekeni bizge işetin su kerek, ağız su kajet, ötte kajet. Ol ağız su adamın en birin ülken bölşeginin orın aladı. Biz oblıs bolıp jatırmız, ya körkeyu gerek biz, birge nık kadam basu gerek biz. Biz akemat jumıs temet tep de aytpaymız, jumıs tep jatır, halıqtı koldap jatır. Bırak elementarny adamğa arnalgan ağız suudu berudi ötinemiz halıq bolıp. Барлык сурактарды тыңдагандан кийин облыс акими өзөктүү маселелердин бири ауыз сууга токтолду. Онун айтуунча, быйыл суу кобуру желилерин орнотуу жумуштары башталып, келеси жылы аякталат. Что касается водопровода. Суу кобуру желилерине келетин болсок, быйыл республикалык бюджеттен каражат бөлүндү. Бул квартал ичилик жана магистральга. Быйыл жумуш башталат. Бул жобанын жалпы куну магистраль боюнча 1 миллиард 200 миллион теңгени курайт. Ал квартал ичиликке шамамен 1 миллиард 800 миллион теңге бөлүндү. Жалпы алганда шамамен 3 миллиард теңге карастырылды. Быйыл жумуштар башталып, келеси жылы аякталат. Бұдан кейін облыс басшысы Шығыс кентіне барды. Кездесу барысында тұрғындар жергілікті жерге қатысты мәселелерді көтерді. Атап айтқанда, қоғамдық көліктің қатынауы, балалар алаңының жетіспеушілігі, сондай-ақ жолдардың сапасы, тротуарлардың жоқтығы жарықтандыру жайлы айтылды. Быйыл бізде асфальт төсеу жұмыстары жоспарланған. Міне осы көшеден мектепке дейінгі көше толық асфальтталатын болады. Сондай-ақ тротуарларды қалпына келтіру жұмыстары жүргізіледі. Біз жоспарланған 40 көшенің ішінен мектепке дейін бұл көшеде асфальтталады. Кездесу соңында Нұрлан Нұранхаев жедел жәрдем станциясына барды. Мұнда қызметкерлер жалақы мен арнайы киімдермен жабдықтауға қатысты жағдайларын айтыпты. Шаһар басшысы Абай облысы денсаулық сақтау басқармасы басшысына алдағы уақытта бұл мәселелердің шешімін табуды тапсырды. Айта кетерлігі, Самұрық-Қазына Трост әлеуметтік жобаларды дамыту қоры жедел жәрдем станциясына 5 реанимобиль сыйға тартқан. Ендігі кезекте Абай облысына 98 жедел жәрдем көлігін сатып алу жоспарлануда. Көлік инфрақұрылымы саласында облыс бойынша биылғы жылы жергілікті маңызы бар 235 шақырым жол орташа жөндеуден өтеді. Бұған 9,9 миллиард теңге қарастырылған. Бұдан басқа ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында жалпы ұзындығы 77 шақырым болатын кентішілік жолдарды орташа жөндеу бойынша 3 миллиард теңгеге жұмыстар атқарылуда. Бұл туралы облыс әкімінің өңір тұрғындарымен кездесуінде айтылды. Облыс басшысы атап өткенде билік халықтың өмір сүру сапасын жақсартуға ниетті. Есепті кезеңде барлық ұйымдастырушылық сәттерді шешуге тиісті құжаттаманы дайындауға қысқа, орта және ұзақ мерзімді жоспарларды қамтамасыз етуге барынша күш салынды. Қысқа мерзімді дамудың кешенді жоспары қабылданды. Даму жоспарына объективті себептермен енбеген жобаларды премьер-министр облысқа жұмыс сапары барысында қолдады. Жалпы 2022 жылғы әлеуметтік экономикалық көрсеткіштер өңірдің оңдамуын көрсетеді. Өңірдің қысқа мерзімді экономикалық индикаторы 104,9% құрады. Көлік инфрақұрылымы саласында облыс бойынша 2023 жылғы жергілікті маңызы бар 235 шақырым жол орташа жөндеуден өтеді. Бұған 9,9 миллиард теңге қарастырылған. Бұдан басқа ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында жалпы ұзындығы 77 шақырым болатын кентішілік жолдарды орташа жөндеу бойынша 3 миллиард теңгеге жұмыстар атқарылды. Ағымдағы жылы облыс бюджетінің көлемі 382 миллиард теңгеден астам. Жылу тапшылығын жою үшін қаппасып және орталық қазандықтарын қайта жаңарту жүргізіледі. Облыс бойынша 2023 жылы жергілікті маңызы бар 235 шақырым жолға орташа жөндеу жұмыстары жүргізіледі. Негізгі капиталға салынған инвестициялар 8,2%-ға өсіп 420,4 миллиард теңгені құрады. Оның ішінде Семей қаласы 164 миллион теңгеден астам қаражат тартты. Бұл жалпы көлемнің 39%. Ауыл шаруашылығы өнімнің жалпы көлемі 473,3 миллиард теңгені құрады. Оның 13,2% Семей қаласына тиесілі. Жалпы іске асырылып жатқан барлық жобалар облысты дамытуға бағытталған.
Семей қаласы бойынша жолдарды орташа жөндеуге 5 миллиард теңгеден астам қаражат бөлінді. Қоғамдық және жол қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында қалада 1500-ден астам сергек камералар орнатылған. Биыл 57 алғашқы медициналық санитарлық көмек нысандарының құрылысы жоспарлануда. Халықтың әлеуметтік осал топтарының 124 жалдамалы пәтері сатып алынбақ.